Жбеи елді мекенінде болған тілсіз жау 9 отбасына қиындық әкелді. Нәтижесінде тұрғындар баспанасыз қалды. Болжамды ақпар бойынша апаттың басты себебі пәтерлердің біріндегі электр тоғының қысқаша тұйықталуы. Күздің қара суығында баспанасыз қалған 9 жанұяның жағдайы не болмақ? Тілші біліп көрді. Жбеи ауданындағы жанып жатқан үйді тұрғындардың өздері сырттан түсірген. Онда олардың баспанасы мен мүлкінің алау құшағында қалғаны анық көрінеді. Апат түнде шамамен сағат 11-де басталған. Алдымен тұрғындар өрттің иісін сезген, содан кейін басқалары жалынды көріп, бірден ұйықтап жатқан адамдарды оятуға кіріскен. Және дереу өрт сөндірушілерді шақырған. Ағаштан жасалған ескі құрылымдар тез арада жанып, ауаға түтін тараған. 15 сентября 22:55 поступило сообщение о горении дома по адресу Боткина 3. По прибытию обнаружено, происходит горение кровли, крыш и перегородок 11-квартирного одноэтажного жилого дома барачного типа, приблизительно на площади 400 квадратных метров. Өрт 00 сағат 41 минутта сөндірілді. Қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Өрттің болжамды себебі пәтерлердің бірінде электр сымдарының қысқаша тұйықталуы. Алайда, бүгін арнайы топ нақты себебін анықтады. Белгілі болғандай, мұнда 11 пәтер мен 9 отбасы тұрған. Такие вот дела. Ночами будем звезды смотреть. Өртенген барақтың орта тұсында орналасқан 13-ші пәтерден қалғаны осы. Алдымен үйдің төбесі өртенсе, содан кейін ол толығымен құлады. Дмитрий Хамитовтың айтуынша, ол мұнда жалғыз тұрған, және оның туыстары жоқ, жалғыз ілікті. Үйдің шатыры, қабырғалары барлығы құлады. Қазір абыр-сабыр күйде ештеңе шеше алмаймыз. Шамалы уақыт керек. Көреміз, сәл тынышталып, мәселені шешетін боламыз. Не айтарымды білмеймін. Бұл жағдайда бізге біреу көмектесе алатынына күмәнім бар. Үміті үзілген азамат камераның алдында сабырлық танытуға тырысты, бірақ қыстың да ауылы алыс емес. Баспанасыз жанның барар жері басартауы қалмаған. Сонда да ер адам көмек сұраудан бас тартты. Вот смотрите, какие у нас теперь стены, как нам жить дальше, мы не знаем. Улицу мы видим, небо голубое, а через месяц зима. Мұндағы тұрғындар әртүрлі дәрежеде зардап шекті. Солардың бірі Олжатай Рахимовтың жанұясы тілсіз жаудан ең көп залал көрген. Оның ересек балалары отбасыларымен бірге ата-анасымен бір пәтерде тұрған. Бір сәттік алау нәтижесінде бірнеше жанұя баспанасыз қалды. Мен тарсылдаған шуды естідім. Күннің күркіреуі іспетті. Есікті ашсам, айналадағының барлығы жанып жатыр. Барлығымыз әйнектерді сындырып, терезеден секірдік. Өрт сөндірушілерді шақырдық. Көршілер бізге сыртқа шығыңыздар деп айғалады. Мен шыққан кезде үйдің төбесі жанып жатыр екен. Далада қалдық, баспана керек. Басқа сақ деп болады ғой. Қолымда екі ұлым бар, үйленген. Немерелерім бар. Үш семья тұрамыз осы үйде. Бәріміз далада қалдық. 15 жылдан бері тұратымыз осы үйде. Бәрімін өзіміз жөндеп, өзіміз ретке келтіріп алғанбыз, бұчыт болып жатқанда алғанбыз. Оның керегіне бірақ жартақ сағатты чанып кетті. Түнде оқиға орнына Октябрь ауданының әкімі, аудан әкімдігінің өкілдері келген. Олар әзірге өрттің себептері анықталғанға дейін түсініктеме беруден бас тартады. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Зайц, 5-ші арна.